Ата заңымыздың 20 жылдығы қарсаңында Елордада конституциялық құқыққа арналған халықаралық конференция өтеді. Оған үш құрлықтың 28 елінен ондаған делегация келеді деп күтілуде. Шетелдік сарапшылар Қазақстанның құқықтық реформалар жасаудағы жетістіктерімен танысып, бағаларын бермек, әрі өз тәжірибелерімен бөліседі. Бұл жайында орталық коммуникациялар қызметінің отырысында конституциялық кеңестің төрағасы Игорь Рогов мәлімдеді. Конференция, посвященная вопросу... Конституция Қазақстанның өзіндік брендіне айналған сыңайлы. Өйткені мен шетелдік әріптестерімнен, заңгерлерден бізде өтетін конференция жайлы пікірлерін жиі еститін болдым. Конституциялық құқықты талқылауға арналған жиын өзге елдерде өтпейді десем болады.